Басқа пәлетілден ақш президенттігіне үміткері Дональд Трамптың басы дауға қалды. Әлемдегі бірнеше елдің басшысы оның мұсылмандары Америка аумағына жібермеу туралы ұсынысын айтады. Тіпті ағы республикашыларды Трампты қолдаудан бас тартуға шақырды. Ал Пентагон оның сөздері ұлттық қауіпсіздікке қатер төндіреді деп мәлімдеді. Republican candidates. Мен үміткер республикашылдардың әрқайсысы егер Трамп праймеризді жеңетін болса, оны қолдауға уәде бергенін білемін. Бірақ болашақ президент ең алдымен конституцияны сақтауды және оны қорғауды ойлауы тиіс. Дональд Трамптың әлгі үндеуі президенттік таққа лайықты мәлімдеме емес. Сондықтан ол басқа үміткерлердің қолдауына бұрынғыша ие болмауы керек. Трамптың сөзін бұған дейін Франция мен Ұлыбританияның үкімет басшылары айыптаған болатын. Канадалық депутаттар миллиардер саясаткер тұрғызған сандарға берілген атауларды алып тастауға шақырды. Естеріңізге сала кетсек, Трамп атышулы мәлімдемесін 7 желтоқсанда жасаған еді.